Кюпо орындаушы Асқар Шалғабай Кюпо бағытында уақытша ғана ән салатынын айтты. Өйткені бұл өнер саласының шектеулі мерзімі бар. Арнамызға келіп арнайы сұхбат берген Асқар Шалғабай туралы толығырақ тілшіміз баяндайды. Жастықтың буымен жүрген Кюпоп орындаушысы Асқат Жалғабай болашақта қазіргі образы адам танымастай өзгеретінін тілге тиек етті. Қазіргі уақытта енді Кюпоп жанрында жүргесін, мен қазір жастықпен көбінесе жастар, аудитория тек жастар болғасын, сұраныс сода болғасын, қазір сонымен жұмыс жасап жатырмыз. Енді үлкейген кезімізде бір ретке келеміз ау деймін болашақта. Қазіргі мына образымыз барлығы шаш бояу деген секілді нәрселер, киім, эпатаж барлығы бәрі уақытша. Осылай Кюпоп бақытын уақытша деп білетін жас әнші жасы ұлғайған шағында өсиет айтатынын да жасырмады. Енді болашақта әндерде сөзі тереңдеп, ырғағы баяулап мүмкін бір өсиет дей ма, қалай деді. Сондай бір тәрбие беретінде бір әндер болады болашақта. Сондай ақ Асқат Жалғабай бүгінгі өскелең ұрпақтың сұранысын қанағаттандырып отырмыз дейді. Ал жасөспірімдер мен жастардың қалауы мынадай. Қазірге жалпы махаббат тақырыбы көп қозғалады. Неліктен? Қазір себебі сұраныс енді сода да бағана жастар көбінесе сол махаббат туралында айт деген сияқты. Бірақ енді болашақта әрине берсе бір жаңа ән дайындап жатырмын, ол махаббат туралы болмайды. Және патриоттық әндерді қарастырып жатырмыз. Иә, жас әнші бір сарында ән салуды құптамайды. Өнер иесінің наурызға әзірлеген үлкен сыйы да жоқ емес. Тақырыптар негізі көп. Қазір енді болашақта 8-ші наурыз келе жатыр, сол күнге байланысты бір ана туралы ән жазып қойған. Берсе болашақта тыңдайсыздар онда. Бір айта кетерлігі, күнделікті өмірде жас жігіт көшеде бет жүзін көрсетіп жүре алмайды екен. Осы уақытқа дейін жағымсыз пікір естімеген Асқат жабық жүру арқылы өзін қорғай алмақ. Ондай пікірлер болған жоқ. Себебі мен көбінесе жасырынып жүремін, басымда кепкам болады, бағана капюшон болады деген сияқты. Көбінесе сөйтіп жасырынып жүреміз. Сол себепті әлі күнге ондай болған жоқ ондай нәрсе. Асқат Жалғабай біздің қоғамның осы бағытты әзірге мойындауына күмәнмен қарайды. Ашып жүруге негізі әлі біздің менталитетіміз және көзқарас дейді ғой, қабылданбайды. Сол себепті сөйтіп кішкене жасырынып жүру. Өзімде негізі көп внимание болғанын қаламаймын да өзімде. Жеке өмір сыртта жүргенде бөлек, сахнада бөлек адам. Асқат Жалғабайдың сүйікті жанкүйерлері үшін жақсы жаңалығы бар. Күні кеше ол «Ало, ало» деген әнге жаңа бейнебаян түсірді. Ало, ало, жаным, сен деп атты таңым, қайдасың ғашығым, дауысыңды сағындым. Арай Жұмашқызы, Руслан Хасанов, Headliner.